Түркістанда Арт Түркістан халықаралық өнер фестивалінің суретшілер симпозиумы басталды. 5 жылдық жылнама аясында қолға алынған шара қасиетті мекеннің өнері мен мәдениетін дәріптеуге үлес қоспақ. Халықаралық дәрежедегі өнер бәйгесіне Түркістан облысы мәдениет және туризм басқармасының басшысы арнайы қатысып, қатысушыларға сәттілік тіледі. Түркістан түрк әлемінің орталығына айналған қасиетті өңір. Бұл шаһар ғасырлар бойы бүтін бір өркениеттің қайнаған қазаны атанып, озық ойлар мен ұлы ойшылдардың отаны атанды. Республикалық және халықаралық шаралардың өтуі үлкен мәртебе. Түркістан түркілерінің тұмары симпозиумына 12 суретші қатысып отыр. Олар Түркістан тарихынан сыр шертетін 12 көлемді шығарма жазып, ізденіс жұмыстарын музей қорына тапсырады. Бұл аға буында қатысып отыр, ортаңғы буын жастарда қатысып отыр да. Бұл жерде енді Түркістан тарихы деген өте бай тарих. Енді бұл әлемдік тарихта да ондай Ресейде де кезінде 19-шы ғасырда осындай идеологиялар жасағанда мына тарихты бейнелеу арқылы насихаттау. Мысалы біз енді біздің Түркістан тарихы қандай керек, есім хан деген мына саяси орталық қып Астана қып жариялады. Абылай хан да осы жерде болды, қазда осы Қазыбек би дейсің бе? Мынау Қожа Ахмет Яссауидың сопылық тарихаты дамыды. Симпозиум кейіл Түркістанды өнер тілімен насихаттау, әлемге түрк әлемнің рухани астанасы деп ұлықтаудың жалғасы. Сонымен қатар фестивал аясында халықаралық дәрежедегі ТМД елдерінің шақыртылған өнертанушы сарапшылар салынған туындыларға анықтамалық сараптама жұмыстары жүргізілетін болады. Біз ашылғанымызға бар жоғы 7 жыл болды. Мамандарымызды көп жерде оқытқанбыз, тәжірибеміз қам шетелдерде. Енді бір жинағымыз енді жас музей ретінде біздің өте жоғары деңгейде. Құнды шығарма өте бізде. Маусым айының 16-шы жұлдызында басталған фестиваль 27-ші маусымда Фараб Әмбебап ғылыми кітапханасында жалғасады. Оған Қазақстан бейнелеу өнері музейінің және облыс музейлері басшылары мен қызметкерлері қатысады. Ғылыми конференцияда фестиваль жұмысын қорытындылайтын ауқымды көрме ұйымдастырылмақ. Түркістан қаласынан Перизат Биназарқызы, Талғат Елеубеков, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.